Бүгін үкімет басшысы тағайындалды. Мемлекет басшысының жарлығымен Бақытжан Сағынтаев Қазақстан Республикасының премьер-министрі қызметіне кірісті. Бұл туралы ақорданың баспасөз қызмет хабарлады. Еске салайық, кеше президент жарлығымен оған премьер-министрдің міндетін уақытша атқару жүктелген болатын. Бақытжан Сағынтаев 1963 жылы Жамбыл облысында дүниеге келген. Жаңа премьер-министр осы уақытқа дейін түрлі қызметтерді атқарды. 2014 жылдан бері премьер-министрдің бірінші орынбасары қызметін орындады. Ал мамырда жер реформасы бойынша комиссияға төрағалық етті.